Ұлы даланың кемеңгері Абайдың туған күнінде сыр елінің белсенді жастары поэзия кешін ұйымдастырды. Кеште Абай Құнанбаевтың туындылары оқылды. Әсіресе аудандардан келген жас ақындар әсерлі жырларымен көзге түсті. Олар ұлы ақынға арнаған өлеңдерін тебірене оқып, көпшіліктің қошеметіне бөленді. Рухани кеште Абайдың қара сөздеріне арнайы мән берілді. Ойшыл тұлғаның мәні терең, өлеңдері ән болып шырқалды. Бүгінгі осы өтіп жатқан шара өте игілікті іс шара деп ойлаймын. Өйткені ұлы Абай атамыздың 176 жылдық мерейтойына Қорқыт Ата атындағы университет пен облыстық поэзия кеші клубының тікелей атсалысуымен ұйымдастырылып өтіп жатыр. Абай атамызды біз ары қарай насихаттау мақсатымыз, парызымыз деп білеміз. Абай атамыздың өлеңдері әлемнің 13 тіліне аударылған. Бүкіл әлем құрмет дейтін Абай атамызда біз өзінің ұрпақтары болып құрметтесек, нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын.